Енді эпидахуалға ойсақ, елімізде коронавирус жұқтыру дерегі 2 аптада 31% азайған. Денсаулық сақтау министрі ауруханадағы орындардың 80% босағанын жеткізді. Яғни эпид жағдай жақсарып келеді. Қазақстан індеттің таралуы бойынша 222 елдің ішінде 110-ші, ал өлім саны бойынша 102-ші орында. Жұртты ковидке қарсы вакциналау да жалғасып жатыр. Қазір екпенің бірінші компонентін 9 миллиондай адам алды. Бұл вакцина алуға болатын халықтың 78%. 136 мың адам ревакцинация жасап үлгерді. Ал 188 мың адам Pfizer екпесін алды. Олар жүкті және бала емізетін әйелдер мен жасөспірімдер. Елімізде соңғы 2 аптада ауру жұқтыру 31% азайды. Стационарлық және амбулаториялық ем алып жатқандардың саны 1,7 есе қысқарды. Инфекциялық төсектердің қамтылуы 23, реанимациялық төсектер 20% құрайды. Сонда як министр ревакцина жасау үшін Казвак секілді 2 компонентінің құрамы бірде екпен алу керек деді. Ал Спутник V ревакцина жасауға жарамайды дейді. Ал премьер-министр қайтекпегуге ерекше ден қоюды тапсырды. Әкімдіктер түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ревакцинаның маңызын жеткізу тиіс. Өйткені шетелдерде жағдай күрделі, ауру ушығып жатыр. Сол үшін шекарадағы эпидемиологиялық бақылауға да мән беру қажет деді Асқар Мамин. Жалпы эпидемиологиялық жағдай тұрақты деп айтуға болады. Күн сайын тіркелетін коронавируспен ауырғандар саны көбейіп жатқан жоқ. Бетперде режимін әлеуметтік арақашықты сақтауды жалғастырып, вакциналау және ревакциналау қарқынын күшейту қажет.